2019 жыл Өзбекстандағы Қазақстан жылы болып бекітілді. Сәуір айында Ташкентте өткен салтанатты ашылу сәті Ұлы дала мұрасы көрмесінің басталуымен тұспа-тұс келді. Үржар әйелі, Сармат жауынгері, Тақсай ханшайымы және Қазақстанның тәуелсіздігінің символы Алтын адам бауырлас мемлекеттердің достық қарым-қатынасындағы жаңа байланысын себебіне айналды. Еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, қазақ пен өзбек халықтарын тіл, дін, ортақ тарих және бір тағдыр байланыстырады. Біздің халықтарымыз Орта Азиядағы көне және ұлы өркениеттің ұрпақтары. Олар салт-дәстүрді, мәдени рухани байлықты сақтай білді. Қазақстан Республикасы мәдени және спорт министрлігімен республикамыздың ұлттық музейі ұйымдастырған Алтын адамның әлем музейлеріне шеруі халықаралық жобасы аясындағы Ұлы дала тарих және мәдениет көрмесі көрші елді қазақ халқының тарихымен бетпе-бет танысуына жол ашты. Ташкент ерекше сандардың қаласы. 2200 жыл бұрын негізі қаланған қаланың жалпы алаңы күні бүгінге дейін 30 мың гектар. Халық саны 2,5 миллионға жуық. Ташкентте тарих пен мәдениетті насихаттауға арналған 12 театр және 22 музей жұмыс істейді. Олардың қатарында 1918 жылы ашылған Өзбекстан мемлекеттік өнер музейі де бар. 1974 жылы Өзбекстанның өнер музейі 1966 жылы жер сілкінісінен зардап шеккен бұрынғы орнында қайтадан жаңадан бой көтерді. Музейдің үш қабаты көпшілікке кеңінен танымал. Мына керемет баспалдақтар барлық үш қабатты байланыстырып тұр. Залдар құнды тарихи қазыналармен толтырылған. Екінші қабатта сан түрлі түстермен өрнектелген Өзбекстанның қолданбалы өнері көрсетілген. Әшекей бұйымдар, кілемдер, ыдыс-аяқтар, түрлі ағаштар, әйгілі бұхара халаттары өңірдің көне өркениетінің ғажап көрінісі. Өзбекстанның өнер музейі бір ай бойына көпшілікті Қазақстанның көне тарихымен таныстыратын болады. Түрлі тарихи кезеңдерден сыр шертетін 127 экспонат республикамыздың ұлттық музейі қызметкерлерінің күшімен залдағы сөрелерге рет-ретімен қойылды. Олардың әр қайсысы ұлы даланы жан-жақты қырынан танытатын тарихи қазыналар. 5000 жыл бұрын көшпенділер жылқыны қолға үйретіп, нағыз революция жасады. Вот эти предметы это кости. Мына заттар жылқылардың сүйектері. Мұнда күнделікті тұрмыс-тіршілікке қажетті теріні өңдейтін заттар бар. Ал мынадай алдыңғы жағы тегіс сүйектер жұмсақ теріні өңдеуге арналған. Бұдан кейінгі жоғары жақта тұрған ұшталған сүйектер былғары бұйымдар мен жұмсақ маталарда тесуге қолданылған. Ал мына жақтағы сүйектерді солтүстік Қазақстан облысының территориясынан тапқан. Аталған өңірде Еуразия аумағына танымал энолиттік мәдениет Ботай мәдениеті болған. Экспонаттармен жұмыс жүріп жатқан сәтте лекция залында Ташкенттің ғылыми қоғамдастық өкілдері қазақстандық археологияның соңғы ашылуларымен танысып жатты. Алтын адам 1970 жылдың нағыз таңғаларлық жаңалығына айналды. Алайда 21 ғасырдың басында табылған жәдігерлер алтын адам санын тағы да көбейтті. 100 лет еще назад. Бүгінгі шараның маңыздылығы мынада. 100 жыл бұрын Қазақстан мен Өзбекстан мемлекеттері болмаған. Олардың орнында біздің бабаларымыз өмір сүрген Түркістан, Тұран сынды өңірлер болған. Сондықтан да Өзбекстанның, Қазақстанның және көрші елдерінің мәдени мұралары бізді байланыстыратын ортақ тарихи мұралар. Біз оны білуіміз тиіс. Тарих ғылымдарының докторы Жамбыл Артықбаев өз лекциясында екі елдің бірлігі жан-жақты екенін ескерді. Орта Азиядағы халық аңыздарына сүйене отырып, бабаларымыздың бір-біріне ықпалы болғандығын және соның нәтижесінде ортақ мәдениеттің қалыптасқандығын атап өтті. Здесь оседла земледельческая культура, городская культура. Мұнда отырықшылық, егіншілік және қалалық мәдениет бар. Көшпенділер қыздарының жасау үшін малдарды ұстаған, яғни оларды қажет кезде сата білген. Жергілікті тұрғындар да өз дүниелерін сатумен айналысқан. Сондықтан ұлы жібек жолының пайда болу себебі тек Қытай және жібекпен ғана байланысты емес. Ең бірінші кезекте ұлы меридианалды жолдың болғандығын ескеру керек. Ол солтүстік пен оңтүстікті байланыстырған. Бұл көне жолды қазақ халқы ұлы жол деп атаған. Археолог Арман Бейтенов өзбек әріптестерімен тәуелсіздік жылдары жүргізілген зерттеулерімен бөлісті. Сақ дәуіріндегі жарқын ескерткіштердің тарихын баяндап, солардың негізінде алынған жаңа әдістемелер мен фактілерді сөз етті. Древние степняки всегда были.
Олы даланың көне жұртшылығы әрдайым қандайда бір шаруаның жаршысы болған. Өкінішке қарай кейгездері олар түрлі соғыстарға да қатысқан. Дегенмен көптеген жағдайларда халықтар өзара бірігіп, бір-бірін жақын тартқан, яғни алысты жақындатып, халықтар арасында байланыс көпірін орнатқан. Қазіргі уақытта алтын адамның бұл жаққа келуінде мен солай түсінемін. Біздің Өзбекстанда археолог әріптестеріміз өте көп. Мүмкін, осыдан кейін біз бір-бірімізбен тіптен жақын болатын шығармыз. Өз кезегінде алтын адам осы игі істің бастамасы болып, біздің байланысымызды нығайта түссін. Сонымен қатар, көрме аясында тағы бір маңызды шара өтті. Дәлірек айтқанда, Қазақстан мен Өзбекстанның ірі музейлері өзара меморандумға қол қойды. 2017 жылы Өзбекстанның мемлекеттік өнер музейі Қазақстанның ұлттық музейінде өз көрмесін өткізді. Ол жаққа заманауи суретшілердің шығармашылық жұмыстары қойылды. Сондықтан да бүгінгі көрме сол шараның жауабы ретінде өткізіліп жатыр. Үш жылдың ішінде халықаралық мәдени қарым-қатынастың байланысы қарқынды түрде нығайып келеді. Бұл меморандум Қазақстан мен Өзбекстанның тығыз байланысына өз себебін тигізеді деп ойлаймын. Қазақстанның ұлттық музейінің командасы көрменің дайындықтары үшін жасаған жұмыстарын аяқтауға жақын. Бізге берілген барлық төрт залда кім-кімнің болмасын қызығушылығын оятатыны сөзсіз. Қара барқыттың үстінде жарқырап жалтылдаған күміс пен алтындар. Көрменің ішінде естіліп тұрған қазақ күйлері де шараға өзігінше көңіл күй сыйлап тұрғандай. Келуші қонақтарды екі ансамбль күтіп алды. Жыл оқиғасы, ұмытылмас сәт, керемет мүмкіндік. Бұл келушілердің көрмеден түйген ойлары. Бүгінгі күн мен өткен тарихты екі жаққа бөліп тұрған лентаны ресми өкілдер салтанатты түрде қиды. Осылайша келушілер назарына ұлы дала, тарих және мәдениет көрмесі өз есігін айқара ашты. Для нас, для Узбекистана это очень большой подарок. Біз үшін, яғни Өзбекстан үшін бұл үлкен сый. Біздің халықтарымыз бір талдың бұтақтары іспеттес. Біздерде ұқсастық өте көп. Жалпыға кеңнен тараған аң стилі қойылған екен. Мен оларға қараған сәтте өзіміздің жәдігерлермен салыстыра бастаймын. Оларда да осы суреттер бейнеленген. Барлығы алтындарды сөз етуде. Мен археолог және өнертанушы ретінде бұл дүниелерге көбінесе көркемдік жағынан зер саламын. Бірнеше жыл бұрын мен Астанаға шақырту алдым. Музей директорымен таныстым. Ол бізге ғажап музейді толығымен таныстырды. Міне сол кезде мен алтын адамды көрдім. Ал бүгін осы көрмеге келгенім үшін мен өте қуаныштымын. Оны тағы да бір мәрте барлық қырынан көруіме мүмкіндік алдым. Ол керемет. Мұндағы барлық бөлшектер мықты шеберлікпен жасалған. Сағаттар жылжығанымен келушілер саны әлі де азайған жоқ. Сөрелерге телміре қараған қонақтарға мұндағы әрбір артефакт өте таныс. Себебі тарихымыз сабақтас елдегі жәдігерлерде біздің экспонаттардың көшірмесі сынды. Сегодня было столько пожеланий, столько добрых слов в адрес, что мы взглянули на Казахстан другим взглядом. Бүгін көптеген жылы тілектер мен лебіздер айтылды. Біздің Қазақстанға көз қарасымыз тіпті басқаша болды десек артық айтқандық емес. Өнер әлеміне қарағандай әсерде қалдық. Осылай айтуға да болады. Олар салыстырмалы сараптама жасау үшін дәл бүгін өздерінің көрмелерін көрсетуге ниетті. Біз бұл жаққа ұлы даланың жеті қырына сай металлургия, этнография, жануарларды қолға үйрету сынды бағыттардағы дүниелерді әкелдік. Бұл өзбек халқы үшін де қызықты ашылулар болады. Айтуларынша этнографияларымыз өте ұқсас. Олар да қазақ халқына оны көрсетуге ниетті. Сондықтан да менің ойымша бұл бүгінгі күннің жетістігі. Ол өткен ғасырда 2500 жыл бұрын бабаларымыздың өмірін тарихпен суреттеп, бүгінгі ұрпаққа тамырын танытты. Бұдан бөлек бүгінгі қоғамда оның рөлі тек тарихты таныту ғана емес, сонымен қатар алтын адам мәдениеттің елшісі атанды. Көрші мемлекеттермен жырақта жатқан елдерді байланыстыратын ортақ көпірге айналды.